Әлемде әр салада шоқтығы биік болған атақты адамдардың ислам дінін қабылдауы. Кез келген саналы адамның соңғы табан тірейтін жері ислам. Лев Толстой. Жетімді сүй. Олардың хақ дінмен, қасиетті кітап Құран Кәрімге деген көзқарасы, айтқан ұлағатты сөздерімен, зерттеген еңбегі, жеткен жетістіктерімен дінге келуі хақпен қауышу хабарында. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmatli telekormendir. İslam bükül әлемге nurun şaşkan Allah tarafından kelgen haqtın. Bugün de İslam dinine kelüşlerin sanı öte köp. Tipti Hristiyan otbasında tärbiyelense de, keyinen men Müslümanmın dep jahanğa jar salğandar qanşama. Goethe'nin ismin bükül әлем bilet. Alayda Goethe'nin İslami közkarıstarı turalı köpçülügimiz bilmeu mümkün. Sonmen haqpen qavuşu xabarının bugünkü sanında nemistin bas aqını Goethe turalı sır çertemiz. Goethe nemis edebiyatının negizin salgan jazuşı. Jastayının bilimge kumar bolğan ol, ünemi izdenste jürüdi dağdıga aynaldırat. Özün mazalğan taqırıptardı jır joldarmen jetkizuge tırsat. Alayda aqındık kabilet biraz uaqt üzülis tabat. Sebebi Goethe'nin akesi, oğlunun aqından görü zanger bolğan qalıp, Leipzig qalasındağı joğarı oqu ornına süret. Bırak sırqatın saldarınan Frankfurt'ke qaytuğa mäjbur bolğan Goethe, şığarmaşılıkpen aynalısuğa mümkündük alat. 1769 yılı Jaŋa Öleŋ degen atpen onun kanat kaqtı tuğındısı jarıq kördi. Bayağıda bala kezimizde, jaŋa oqıp jürgen kezimizde oğusun nemine öleŋdir oqulıqta bar bolat o. Nemistin ulu aqını dep aytatın solay. Bıraq ol nesimen ulu boldı degen o kezde endi oylamaytımız sen aytqanda aqın bolğandan ulu bolğan çıqar dep. Joq, süysük danalıq degennin özü haqiqatın özü Allah'tan keledi eken de. Ақын Құлкерім Елеместің Гетенің шығармашылығын зерттеп жүргеніне бірнеше жыл болған екен. Оның өлеңдерінің мазмұнына тәнтті болған ағамыз ұлы ақын туралы былай деп ой сабақтады. Мені де сол хаққа болған ниетім, алхамдулла осы Гетеменен қауыштырды деп айтсам болады. Қызық жаңағы өзіміздің дініміз туралы жаңағы пайғамбарлардың дінді жеткізгеніне қарамастан adamların içinde olsa din turalı, ulamalar ne aytı degenlerse köp kızıqtı. Bu besettelinipti, men özime solay sen. Süytip jürgen kезде misalı ne bir danalarga kезiktim misalı Tolstoy'dun ne dep aytqandığı turalı, sosun Goethe'nin ne dep aytqandığı turalı, sosun Goethe'nin misalı jaŋagı aytqanda özim taŋ qaldım mesela. Eger İslam Allah'a moyun sunu bolsa deydi, onda biz bärimiz İslam'da ömür sürüp, İslam'da ölemiz deydi. Ne қарап отыратын болсақ, бұл шынын айтқанда нағыз жаңағы мұсылманды жан ділімен, лайшасын айтқанда сыртқы формасынан емес, бір саяси формадан емес, исламның қандай дін екенін, қандай қағидалары бар екенін біліп алайыншы, соны елге айтып жүрейін деген сияқты бір сондай бір жалаң күйді қабылдау емес бұл жан діліменен. Біз исламда қалуымыз керек. Йоган Вольфган Гёте. Гетенің жазған өлеңдері сан алуан бағыттарды қамтыды. Тіпті онда адамгершілік, кіші пейілділік, мейірімділік сынды ұғымдар көрініс тапқан. Ал оның ислам туралы айтқан пікірлері ерекше әсерге бөлейді. Сонымен ұлы ақын хақпен қалай қауышты? Немістің ұлы ақыны жаңағы Гете 1771-1772 жылдары мынау шығыстың данышпандарының өлеңдерін және де Құран Кәрімнің жаңағы тәржімасын аудармасын оқып, соның ислам қабылдауына себеп болған. Оның шығыс пен батыс диванының өзін жазуы да осы жаңағы шығыс даналарын оқығаннан кейін барып туындайды екен. Шығыс даналарын кім оқымады дейсің мысалы? Гете дінді басқа оның отандастарына қаншама ақын жазушы оқыған болуы мүмкін, бірақ Аллаһтың бір құзыры Гетеге түсіп, яғни сол бір дана құлына түсіп, өзі даналық нәсіп еткен құлына түсіп, даналық арқылы Гетені мінекей әлем алдында жаңағы әдебиеттің жауһары ғана емес, ақыл ойдың былайша айтқанда биік шыңына жеткен жерден Алланы таныған бір құл ретінде көрсетіп отыр мінекей. Аллаһ тағаланың адам баласына нәсіп ететін ең үлкен нығметі иман. Гете хақпен қауышу арқылы шығыс ғұламаларымен танысты, сондай ақ Құрани Кәрімді зерттеу, сондай ақ Құрани Кәрімді оқу арқылы Гетенің әлемге деген көзқарасы өзгерді. Гетенің өмірбаянын алып қарайтын болсақ, өзінің ислам дін мен мұсылманмын деп я болмаса ислам дін қабылдан деген сөзін таба алмаймыз мына деректермен, бірақ
сол жазған мысалы кітаптары мысалы батыстан шығысқа деген мысалы еңбектері бар. Сол еңбектерін қарайтын болсақ Гетенің, сода көп деген исламның ақиқаттығы жайында жазады. Аллах Тааланың жалғыздығы жайында және Мухаммед пайғамбар соңғы пайғамбар және ақиқат дінді Аллах Тааланың бірлігіне шақырған пайғамбар екенін мойындаған нелері бар. Және ұйқыдағы жетеу деген бір өлеңі бар екен. Себеп осындай даналарын Аллах әр жерде, әр ұлттың арасына қойып, сол арқылы жаңағы ақиқатты көрсетіп отыр деп. Солар жету дегеніміз керек десе, немістің ғана емес, батыстың, жоқ, батыстың ғана емес, адам баласының бір ақыл-ой даналығының бір биікке көтерілген тұлғасы. Дәл осы жерде сол дінге дейінгі шығармасымен көтерілді деп айтудың ешқандай қажеті жоқ екен. Оған дейінгі біреулер керек етіп жатқан шығар. Мысалы біздің Абай Құнанбайұлының да, İbrahim Құнанбайұлының да дінге дейінгі, яғни дінді шын мәнінде түсінгенге дейінгі шығармасы бар, мысалы, шығармалар бар. Сол секілді Гетеде де сондай нәрсе бар. Бұл тұрғыда Гете мен Абайдың ұқсастығы байқалады. Мәселен, Гете егер ислам Аллаға мойынсыну болса, біз барлығымыз исламда туып, исламда өлеміз деген болатын. Ал қазақтың ұлы ақыны Абай жүректе қайрат болмаса, ұйықтаған ойды кім түртпек, ақылға сәуле қонбаса, хайуанша жүріп күнелтпек дей отырып, адамның діннен тыс өмір сүре алмайтындығын көрсетіп кетті. Бір Аллаға деген сенім әр уақытта рухыңды биік етеді. Өйткені ол адамның рухани тұтастығының өлшемі болып табылады. Гете. 1813 жылы Гетеге Испанияда жүрген неміс армиясы бір күні бір осы алақандай бір қағаз әкеп береді екен да. Мысалы, оның ішінде арабша жазылған екен. Соның кейін қуанып бұны жаңағы ғалымдарға барып жүгініп арқылы аудартып көреді. Сүйтсе бұл Құранның 114-ші аяты кәдімгі Нас сүресі. Нас сүресін оқып таңғалады бұл кісі. Сосын бұл Тәңірден берілген, яғни Аллаһтан берілген бұл бір маған бір белгі болды деп өмір бойына сақтаған екен сол. Соның кейінгі жерде Құранға қарай үңіле бастаған, араб тілін үйренген. Араб тілінің шырайлылығы, араб тіліндегі негіз, араб тілінің көркемдігі, тереңдігі бұны таңғалдырады. Соның кейінгі жерде жаңағы Бақара сүресін аударады екен емес пе? Гете Западный Восточный деген кітап жазған. Осы кітабында ол біздің жаңағы парсының ақындарын жазған. Кітаптың ішіне жаңағы Нас сүресін келтірген. Нас сүресін қолмен жазған, Құранның Нас сүресін. Гете 1814-15 жылдары шығыстанушы Паулюс Лорс Бақтардан араб тілін үйренген. Өзі 70 жасқа таяғанында. Сөйтіп ол Құран-ы Кәрімнің Бақара сүресін тәржімалаған. Гете Нас сүресін оқу арқылы Құран Алланың сөзі екендігіне көз жетті. Осылайша оның қасиетті кітапқа деген ерекше құлшынысы оянды. Тіпті кей сүрелерді неміс тіліне аудару арқылы кітапта айтылған ескертулер мен түрлі хикметтерді халқына түсіндіруге асықты. Гете 1772 жылы алғаш рет Құранның толық аудармасын алады. Содан таңданысын жасыра алмай былай дейді. Бұл кітап Құран мәңгілік қуат күштің қайнар көзі болып қала бермек. Гете. Әрине, Құранға баға беру құлдың қолындағы нәрсе емес, шын айтқанда. Құлдың қолында Құранға баға бермесе де, Құранның бағасы өзі Аллаһтың алдында екі бастан дәрежесі көтерілді, көтеріліп тұрған, яғни Аллаһтың кәламі ол, шын айтқанда. Одан тұтынғандар бақытқа жетеді, тұтынбағандардың соры қайнайды, шын айтқанда. Немістің ұлы ақыны Гетенің шығармаларында ислам дінінің жаңағы айрықша қатты әсер еткені байқалады. Гетенің жазған өлеңдерінен, шығармаларынан ислами сарындағы көптеген пікірлерді кездестіре аламыз. Мәселен, онда адамгершілік, имандылық, инабаттылық туралы пікірлер қамтылған. Оны танысқаннан кейінгі әсерін былайша суреттейді. Бұл кітап мәңгілік қуат күштің қайнар көзі болып қала бермек дейді Гете. 1814-1815 жылдар Гете профессор шығыстанушылар Паулюс Лорсбах және Козе Гарденнен араб тілін үйрене бастады. 70 жасқа толған жылы Гете пайғамбарға Құран түскен түнді лайықты түрде қарсы алуға қамданғаны жөнінде жазады. 1814 жылдың қаңтарында Гете орыс әскерінде қызмет ететін мұсылман башқұрттардың намазына қатысады. Ғибадат Веймардағы протестант гимназиясында өтеді. 1814 жылы Треберге арналған хатында Гете бұл оқиға туралы былай деп тебірене жазды. Бұдан бірнеше жыл бұрын біздің протестант гимназиясында мұсылмандар құлшылық қылып,
қасиетті Құранның сүрелері оқылады деп кім ойлаған? Бұл мені ерекше әсерге бөледі. Гёте. Гёте туралы бір әңгіме жаздым. Әңгіме жазып, жаңағы кете деген. Оның былайшасын айтқанда, өз ұлты неміс болғаны мен оны намыс деген ұлт деп былай кішкене немене қып жаңағы. Намыс деген ұлттың кете деген данасы болыпты деп енді былай кішкене кішкене тергенкіреп айттым да. Соның кейінгі жерде оның ар жағы және бір өлеңге ұласты. Мен сол өлеңді осы орайда оқып бергім келіп отыр. Мен нағыз мұсылманмын. Кете. Нұры менен Алланың нұр сәулелеп тұрғалам. Кемеңгер боп қалғанның Алла бәрін нұрлаған. Кете соның біреуі Алла жанын нұр еткен. Ол өнердің тіреуі. Алла төккен жүрекпен. Мәңгілік боп келеді ол. Хақты хақтап өткөсін. Құлдық қақын төледі ол. Аллахты өледі өпкөсін. Аллах жалғыз шын мықты, хақсыз өлген келмейді. Екелемде шындықты танығандар өлмейді. 1831 жылы, яғни қайтыс болардан бірнеше жыл бұрын, Гёте өмір бойы ізденісте болған Фаус атты шығармасын жазып бітіреді. Бұл сүбелі еңбекті жазуға 60 жыл кеткен екен. Бұл кітап әлемдік әдебиеттің төрінен орын алады. Фаус деген бұл дастанына бүкіл өзінің өмір туралы, адам туралы, тірлік туралы үлкен-үлкен тұлғалы-тұлғалы ойлар кірген. Фаус оқығанда бұл үлкен ойлы дүние. Біз бүкіл адамзат баласына нұр шашқан киелі Құран түскен Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям пайғамбарға мәңгілік қарыздармыз. Гёте. Біздер Еуропа халықтары мәдениетіміздің айрықша дамығанымен Хазрет Мұхаммедтің ұлылығының ең бірінші сатысында ғана тұрмыз. Оған ешқандай шүбә келтіруге болмайды. Және бұдан кейін де одан ешкімнің аса алуы мүмкін емес. Гёте. Жаратылғандардың ұлығы Мұхаммед Паралипомендер атты қолжазбаға 1816 жылы 27 қаңтарда жазылған. Гёте. Ғалымдардың осы Гёте-нің шығармашылығын зерттеп, есімде жоқ осы ертеректе 20-шы ғасырда ма зерттеп, сонда Гёте-ні мұсылман деп жаңағы лұғат шығарғанын білеміз. Жалпы исламға деген махаббаты ерекше болғанын оны ешкім жоққа шығара алмайды. Абдулхадир деген бір үлкен ғалым кісі өз бір топ кісілермен жиналып, ізденушілер. Сол жаңағы Гёте-нің өмірбаянын зерттейді. 1995 жылы зерттейді. Сол зерттеу барысында оның өмірбаянын жазған көптеген еңбектерін, жалпы үлкен тұлғалармен сөйлескен еңбектерін туралы зерттеп отырып, оның мұсылман екеніне патуа берген. Қазақтар Абайды, ағылшындар Шекспирді, орыстар Пушкинді қалай айрықша құрметтесе, неміс мәдениеті үшін де Гёте-нің алатын орны ерекше. Гёте 1832 жылы 22 наурызда Веймар қаласында көз жұмады. Ақын ол кезде 83 жаста болатын. Сөзсіз ол неміс халқынан Гёте-нің артына ерген жаңағы хақиқат таныған құлдардың болмауы мүмкін емес, өйткені Аллах мөзірге Гёте сияқты жаңағы өзінің рухани жарықтарын жақты ғой, мысалы шырақтарын жақты. Оның ол шырақтың ол айналаға түспеуі мүмкін емес мысалы. Біз барлығымыз исламда қалуымыз керек. Мен бұдан басқа ештеңе қоса алмаймын. Міне бұл Гёте-нің ел аузында жүрген қанатты сөздері. Ақын өмірінде өзін мұсылманмын деп атамаса да, оның көптеген шығармаларынан мұсылмандық сарында анық байқауға болады. Ал өзгелер үшін бұдан алатын ұлағат көп. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.